Тағдырдың талай сәтте сынағанын, білеміз аналардың жылағанын. Тарихқа көз жібертіп қарасаңыз, маңдайдағы сорымыз сірә басым. Кім біз үшін қан төкті, санаңыз кім? Түбінде шындық жатыр әр аңыздың. Біз қол жеткен қадірлі тәуелсіздік аңсап өткен арманы бабамыздың. Қалқасында, даламның қорғауында, қуанышым ендігі басылар ма? Бүгінгі аман есен оянғаның байырғы бабалардың арқасында. Бір іздеп әкелерін, бір анасын, қуаныштан қайғымыз сірә басым. Ата-анадан айырылып ендігі әрі сәбилер жасын төгіп жыламасын. Сенің арқаң бейбіт күн мекен дедім, сен болмасаң осыған жетер ме едім? Төбемде күн боп тұрған тәуелсіздік сені бізден кетпесе екен дедім. Өктем болған бағынбай ешкімге бір, әр күн тастан атадым таңында нұр. Құбылаға бұрылып мына балаң кетпесін деп тілеп тұр басын.